Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз осындай пекинский капустаны тұздап әдісін көрсететін боламын. Барлығы түсінікті болу үшін видеомды соңына дейін көріңіздер. Ең әуелі осылай сыртын тазалап бір жуып жібердім. Сонан соң осылай теңде етіп ортасынан бөлеміз. Түбі жағын негізі жақпенен кесіп, бұлай қолменен ажыратсаңыздар оңай ғана бөлінетін болады. Осылай жасаңыздар немесе төртке бөлсеңіздер де болады. Менде үлкендеу, сол үшін осылай ортасынан тағы да бір бөліп, төрт бөлікке бөліп аламыз. Енді осындай шоңғылдау ыдысымызды аламыз. Оған орам жапырақтарымызды осылай бас жағын кішкене майыстыра отырып, барлығын жайғастырып, тығыздап салып шығамыз. Осы ыдысымызда тұздап қалдыратын боламыз. Мұқият қарап отырыңыздар. Барлығын осылай ретіменен салып шығып, сыйғызып, дайындап аламыз. Енді тұзымызды саламыз. Менде 2,5 ас қасықты толтырып тұзды салып шығамыз. Әркім қалай дайындайды, осы әдіспен де дайындап көруге кеңес беремін. Дәмі өте керемет болып шығады және де жылдам тұздалуы өте жылдам дайын болады. Енді оның үстінен ыстық су құятын боламыз. Онан соң салқын суымызды құйып, үстінен бастырып қоятын боламыз. Мінекей, ыстық суымызды құйып болдық. Енді оның үстінен салқын суды құямыз. Осы әдіспенен, яғни ыстық су құю арқылы 4-5 сағаттың ішінде капусталарыңыз дайын болады. Немесе ыстық су құймай салқын сумен дайындай беруге де болады. Ол кезде тұзды суға араластырып жіберіп, оның үстінен капустаны салатын боласыздар. Ол әдіспенен түнде бір түнге қойсаңыздар жеткілікті. Енді үстінен осылай тарелкамызды қойып, үстінен ауыр зат қойып, бастырып қоятын боламыз. Мінекей, суын төгіп жіберіп, тұзды суын бар мұздай суда капусталарымызды жақсылап бір шайып жібереміз. Мінекей, осындай май затын сынып кетпейтін болып дайын болады. Енді біз бұл капусталарымызға ащымызды жағып дайындаймыз. Әркімде өз қалау бойынша дайындайды. Аджика, дайын аджикаларменен дайындасаңыздар да болады. Мендегі осындай түрі, яғни бұл дайын түрі, осыны арасына, барлық қатпарының арасына жағып шығамыз. Егер қолдарыңызға печат киіп дайындасаңыздар, барлық жерінен тегістеп жағып аламыз. Осылай қабат-қабат етіп, барлық жеріне жағылу керек. Әшшілігін өздеріңіздің талғамдарыңызға қарай жасайсыздар. Қатты әшші болса, аздау жақсаңыздар да жеткілікті. Немесе шетінен жағып қолдана беруге де болады. Тұздалған болғандықтан ол ешқандай да айнып, бөлініп қалмайтын болады. Мінекей, осылайша барлығын жасап дайындап аламыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле отырыңыздар. Менің каналымнан өздеріңізге қажетті барлық рецепттерді таба алатын боласыздар.
мінекей мен барлығына жағып шықтым. Дәмі де көрінісі де өте керемет болып шыққан. Енді осы мінекей оңай ғана майысады, осылай жиналады. Жаңағы шұңғыл ыдысымызға салып, бұның барлығын тоңазытқышқа қойып қоясыздар, және де шетінен кесіп алып істете берсеңіздер болады. Кез келген тамақпенен ұсынсаңыздар болады, жарайды. Міне осылай қоямыз, өзінің сөлі шығып, тұздығыменен әдемі болып тұратын болады. Дәл осы күйде тоңазытқышта тұра береді. Мінекей біреуін турап көрсеттім, бірден осылай жей беруге де уже жарайды. Мінекей қолжетімді бір ғана капустадан осылай дәмді етіп, тәбет-ташарлық салат етіп дайындап қойсаңыздар болады. Күн салқын кезде әсіресе жақсы желінетін болады. Достар, менің каналыма тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосып, комментарийға өз пікірлеріңізді жазып, менің ұнап жатса лайк басып кетіңіздер.